Елімізде еуропалық талаптарға сай азаматтық авиация оқу орталығы ашылады. Ал өңірлерде шағын авиация мен аэродромдар салынбақ. Осыған бағытталған арнайы бағдарлама әзірлеуді бүгін үкімет басшысы Асқар Мамин жауапты ведомство басшыларына тапсырды. Үкімет отырысында әуе билеттерінің бағасын ретке келтіру мәселесі де сөз болды. Елордалық әріптесім Салтанат Нысанбек толықтырсын. Үкімет отырысында әбден таптаурын болған мәселе қайта көтерілді. Ол азаматтық авиация саласы үшін отандық білікті кадрлардың жетіспеушілігі. Дәл осы себептен әуе компаниялар шетелдік пилоттар мен әкімшілік құрамды жұмысқа тартуға мәжбүр. Еліміздегі жалғыз оқу орны азаматтық авиация академиясын жыл сайын 400-ден астам маман тәмамдайды. Алайда олар ұшу практикасын шетелден қыруар ақшасын жұмсап өтеді. Себебі елімізде іс тәжірибе жасауға жағдай жоқ. Министрлік жоғары білікті кадрларды даярлау мақсатында Азаматтық авиация академиясын дамыту жоспарын әзірлеуде. 2020 жылы біз сала бойынша барлық қолданыстағы оқу орындарын шоғырландырып, еуропалық стандарттарға сәйкес келетін азаматтық авиация оқу орталығын құруды жоспарлап отырмыз. Азаматтық авиация саласында білікті кадрлар тапшы екенін Самұрық-Қазына акционерлік қоғамы логистика және халықаралық ынтымақтастық жөніндегі басқарушы директоры Қанат Алпысбаев та баса жеткізді. Айтуынша, түйткілге үкіметтік деңгейде мән беру қажет. Ұшқыштарды оқыту, даярлау мәселесіне жіті назар аударылуы тиіс. По данным компании Airbus. Airbus әуе компаниясының мәліметіне сәйкес 2038 жылға қарай бүкіл әлем бойынша жаңа пилоттарға деген сұраныс қосымша 550 мың адамға дейін артады. Ал инженерлік техникалық құрамға деген сұраныс 640 мың адамға ұлғаяды. Бүгінгі таңда Самұрық-Қазынаға енетін отандық әуе компаниялар кадрдың жетіспеушілігін айқын сезініп отыр. Air Астана мен Қазақ Air өз ресурсын пайдалану арқылы жұмысты жалғастырып жатыр. Алайда бұл қадам мәселені түпкілікті шешпейтіні айдан анық. Еліміздің премьер-министрі Асқар Мамин өңірлерде шағын авиация мен аэродромдарды дамыту қажеттілігін айтты. Осы ретте жауапты ведомстволарға арнайы бағдарлама әзірлеуді тапсырды. Айтуынша, бұл мәселе 2025 жылға дейінгі Нұрлы жол бағдарламасында қарастырылған. Үкімет басшысы Самұрық-Қазына қоры 2020 жылы мемлекеттік холдингтің басқаруындағы әуе компаниялардың паркін ұлғайтып, ұшу географиясын кеңейтуді қамтамасыз ету қажеттілігін алға тартты. Индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігінің мүдделі мемлекеттік органдарымен және әкімдіктермен бірлесіп өңірлерде шағын авиация мен аэродромдарды дамыту жөніндегі бағдарламаны әзірлеуді және қабылдауды жеделдету тапсырамын. Үкімет отырысында әуе билеттерінің бағасын төмендету мәселесі де талқыға түсті. Асқар Маминнің айтуынша, бағалар саясаты бойынша нақты жұмыс жүргізіліп жатыр. Бюджеттік Флайер Астана авиакомпаниясының тарифтері Еуропаның бюджеттік авиакомпанияларымен салыстырғанда орташа есеппен 4 есеге дейін төмен. Келесі жылы Флайер Астана компаниясының рейстері саны күніне 28-ден 80-ге дейін артады. Ұшу бағыттары айтарлықтай кеңейтіледі. Жалпы барлық отандық авиакомпаниялар бағалар саясатын және қызмет көрсету сапасын арттыру бойынша жұмысын одан әрі жалғастыратын болады. Бүгінде 9 әлемдік қаржы орталығы мен тұрақты әуе қатынасы орнатылған. Премьер-министр индустрия және инфрақұрылымдық даму, ұлттық экономика, қаржы, сыртқы істер министрліктеріне Астана халықаралық қаржы орталығы мен бірлесіп, келер жылы Шанхай мен Сингапурға рейс ашу бойынша жұмысты жалғастыруды жүктеді. Нью-Йоркке ұшу үшін отандық әуе компанияларды аккредиттеу рәсімін аяқтауды да міндеттеді. Ал билет бағасының 20%-дан астамын авиаотын шығыстары құрайды екен. Сол себепті ұлттық экономика, энергетика, индустрия және инфрақұрылымдық даму министрліктеріне авиакеросинге баға белгілеп, оны тиісті заңнамалық тұрғыдан реттеу мәселелерін алға қойды. Салтанат Нысанбек, Нұрлан Өтеген, Алматы телеарнасы, Нұр-Сұлтан қаласынан.